Таза Қазақстан экологиялық акциясы Шалғайдағы Мойынқұм өңірінде де жалғасуда. Аталған акцияның 4-ші аптасында өнегелі ұрпақ тақырыбы аясында Мойынқұм ауылындағы Жамбыл атындағы мектеп гимназиясының оқушылары да белсенділік танытты. Мектеп парламенті мен Жас Ұлан ұйымы мүшелері Мойынқұм ауылындағы жалғыз басты мүмкіндігі шектеулі қарияның ауласына таза ауыл акциясы аясында тазалық жұмыстарын жүргізді. Болашақта барлық ауылдарда жоспарланған жұмыстар өз жалғасын таба беретін болады. Аталған акцияның 4-ші аптасында өнегелі ұрпақ акциясында 29-ші сәуір апталықтың алғашқы күні Жамбыл облысы Мойынқұм ауданы Мойынқұм ауылындағы Жамбыл атындағы мектеп гимназиясының мектеп оқушылары да белсене атсалысуда. Мектеп парламенті мен Жас Ұлан ұйымы мүшелері Мойынқұм ауылындағы жалғыз басты мүмкіндігі шектеулі қарияның ауласына таза ауыл акциясы аясында сенбілік жұмыстарын жүргізді. Болашақта барлық ауылдарда жоспарланған жұмыстар Мойынқұм ауданы тарапынан өз жалғасын таба беретін болады.